Мстители мен миссия невыполнима картиналарынан танылған Джереми Реннер тағы да көлемді туындыға түспек. Жуырда Эволюция Борна атты әлемге әйгілі блокбастерді көгілдір экраннан тамашалайтын боламыз. Осы жолы туынды жанкүйерлері алғашқы үш бөліміне түскен Мэтти Деймонның орнына Аарон Кроссты көреді. Актерлер үшін туындының қорытынды бөлімі қиын болған екен. Еңбек түбі береке деген ақылға сүйенсек, Реннер бұл туындыға аз маңдай тер төкпепті. Сенесіздер ме? Менде 120 беттік сценарий болды. Мен соның барлығын түсініп, кейіпкерге енуім керектігін сезіндім. Оған қоса үлкен жауапкершілік сценарийді жазған Тони Гилройға жүктелген болады. Ол күрделі жұмыс, бірақ Тони өте талантты азамат. Режиссер Тони Гирлайдың айтуынша, Реннер құпия шпион рөлін сомдайтын ең үздік актер. Маған бір сөзбен айтқанда мықты адам керек. Джереми дұрыс таңдау. Ол керемет актер және оның мүмкіндігі баршаға мәлім. Аталмыш туындыға Рэйчел Вайс, Эдвард Нортон және Скотт Глейн секілді актерлерде түскен болатын. Бұл картина көрермен ризашылығына бөленетіні сөзсіз. Алайда Аарон Кросс Джейсон Борнға қарама-қайшы кейіпкер Эволюция Борнаның алғашқы көрермені болғыңыз келсе, 13 тамызда өтетін тұсаукесерін жіберіп алмаңыз. Қазіргі уақытта Джастин Биберді көкейіндегі белгілі сұрақтар мазалап жүргенге ұқсайды. Жас жігіт Ұлыбритания ханзадасы Уильямның алдағы уақытта шашынан мүлдем айырылып қалуы мүмкін деген болжамды естіп, уайым үстінде жүр. Кезекті сұхбатының бірінде Бибер екінші Элизавета немересінің бет-әлпетіне назар аудармайтындығын айтқан болатын. 21-ші ғасырда технологияның дамығандығы соншалық, шаш түсіп қалса, оны бірден өсіретін дәрі-дәрмектер жеткілікті. Тек өзіңе өзің күтім жасасаң болғаны деп жас жігіт ашып айтты. Бибердің осындай медицина саласынан біліктілігі баршаны таң қалдырды.